Енді ипотеканы үйден шықпай бір тәулікте рәсімдеуге болады. Freedom Finance банкі цифрлы ипотеканы іске қосты. Иә, бұл тың бастама. Мына цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі әділет министрліктерінің қолдауымен жүзеге аспақ. Әлем бойынша баламасы жоқ цифрлық ипотека жайлы тілшіміз тарқатсын. Бүгіннен бастап елімізде цифрлық ипотека іске қосылды. Freedom Finance банкі ипотекалық несие беру тәсілін түбегейлі өзгертті. Әдетте үй алу үшін екі аптадан бір айға дейін уақыт қажет. Ал цифрлы ипотека көмегімен үйді бір тәулікте рәсімдеуге болады. Ол үшін банк бөлімшесіне барып құжаттарды жинаудың қажеті жоқ. Полностью в онлайне. Процесс толығымен онлайн болады. Бұл өте тез және ыңғайлы. Дәстүрлі ипотекаға қарағанда жарнасты төменірек. Біз мүлікті сатып алу процесін смартфонды бөліп сатып алу сияқты жеңілдеттік. Тіпті бір күн ішінде ондаған келісімді рәсімдеп үлгердік. Ипотека рәсімдеу үшін сайтта өтінім беріп қажетті формаларды толтыру жеткілікті. Мұны күндіздетінде де жасауға болады. Өтінім беруден бастап жылжымайтын мүлікті бағалау, қарызды рәсімдеуге дейінгі дөріс түгел автоматтандырылған. Енді ипотека аламын деушілер банк пен халыққа қызмет көрсету орталығында кезек күтпейді. Тек нотариусқа барып сатып алу шартына қол қояды. Сатып алғыңыз келетін пәтердің мекенжайын сайтқа енгізсеңіз болғаны. Бірнеше секунд ішінде оның қанша тұратынын көре аласыз. Онлайн бағалау жүйесі бар, ал өтінім беру апта күнін талғамайды. Жексенбі күні кешке өтінім қалдырсаңыз, дүйсенбіде нотариуста мәміле жасай аласыз. Бүгінде цифрлық ипотека Алматы және Нұр-Сұлтан қалаларында қол жетімді. Оның көмегімен қайталама нарықтан тұрғын үй алуға болады, ал кредиттеу мөлшерлемесі 11%-тен басталады. Дана Алиева, Мейрамбек Ахмаханов, Бекболат Базаров, қорытынды жаңалықтар.